Америка барлаушыларының құпиясын төрткіл дүниеге жариялаған Эдвард Сноуден Мәскеуге барды. Соңғы мәліметке қарағанда ол мінген ұшақ Аэрофлот әуе компаниясының рейсімен Шереметьево әуежайына жексенбі күні қонған. Естеріңізге сала кетейік, ЦРУ-дың бұрынғы қызметкері Сноуден барлаушылардың интернет сайттардың серверлеріне кіргенін және миллиондаған адамның телефонмен айтқан әңгімелерін жасырын тыңдағанын әшкереледі. Ал Эквадордың Мәскеудегі елшілігі Сноуденнің саяси баспана сұрағанын растады. Бүгін түскен ақпаратқа қарағанда Эдвард Сноуден дүйсенбі күні Кубаға, одан әрі Эквадорға ұшу керек. АқШ қылмыстық іс қозғап, Сноуденді елге қайтаруға күш салып жатыр. Егер кінәсі дәлелденсе, Америка орталық барлау басқармасының бұрынғы қызметкері 10 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін.